Төтінші жағдай бизнесті тығырыққа тірейді. Кәсіпкерлер шектеу шаралары түбімізге жете ме деп дабыл қағуда. Үкімет болса көмек береміз деп сендіруде. Ал Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы арнайы штаб құрып, бизнестің шығынын есептеуге кірісіп кеткен. Коронавирусқа қарсы шайқастан кімдер ұтып, кімдер ұтылды? Толығырақ келесі материалда. Коронавирустың өршуінен Қазақстан шұғыл шара қолданып, бүкіл елге төтенше жағдай жариялады. Бүгін таңғы 8-ден қабылданған шектеу бір айға дейін жалғаспақ. Енді сауда нысандарының уақыты қысқарып, мейрамхана, дәмханалар тек 22:00-ге дейін қызмет көрсететін болады. Бүгінгі күні ресторандар кешкі 10-ға дейін жұмыс істейтін болады. Яғни бір ресторанның ішінде 50 адамға дейін. 50 адамнан жоғары ресторандардың барлығы жұмыс істемейді. Және де жаңағы ресторан кафелерінің барлығында мынау кальян шегуге, кальянды ұсынуға тыйым салынады. Коронавирустың өзінен бұрын оған қарсы шаралар кәсіпкерлерді дүрліктіруде. Олар тауып отырған нанымыздан қағыламыз ба деп қорқуда. Үмітіміз тек үкіметте деген бизнес иелері қызмет көрсету салаларына субсидия беріп, түрлі айыппұлдар мен салықтарды уақытша тоқтатуды сұрауда. Ал Атамекен кәсіпкерлер палатасы болса, жедел штаб құрып, шығындарды есептеу үшін 14-32 бірыңғай желісін іске қосқан. Салық жағынан жаңағы несиені немесе штраф басқасын тоқтату немесе банкілермен созу мәселесі, үшінші мәселе жеңілдету, егер сіздің үлкен несиеңіз болса, сізге жеңілдетіп несие беру, үкімет тарапынан көмек, немесе жаңағы амал жоқтан өзінің адамдарын егер жұмыстан отпускіге немесе босатса, демалысқа жіберсе, сондықтан сол тарапынан компенсация беру саласы шағынан қаралатын болады. Оны біз үкіметке жеткіземіз. Концерттер мен тойлардан қыруар қаржы табатын отандық әртістер де өз қалталарын күйттеп әлек. Тіпті олар президентке хат жолдап, төтенше жағдай аяқталғанша несиелерін тоқтата тұруды сұрауда. Закрытые мероприятия, екі бірдей концерт, фестиваль, тур, юбилей. Торговый центр дағы біз мақшымызды, торговый центрдің жабылатын түрі бар. Менің сенің бар, бәрілерінде қазақ істе бар. Ал қазақ концерт өкілдері бұл хаттан бейхабар болып шықты. Сондықтан бүкіл әртістің атын жамылу орынсыз дейді. Керісінше қабылданған сақтық шараларын қолдайтындарын мәлімдеді. Қазақ концерт мемлекеттік концерттік ұйымы коронавирустың әлемдік пандемиясына байланысты Қазақстанда енгізілген сақтық шараларымен толығымен келіседі. Кейбір ақпарат құралдарында мемлекет басшысының атына жазылған үндеуге қатысты. Бұл тұтастай мәдениет саласы өкілдерінің пікірі емес. Біз бұл үндеуді ақпараттық диверсия деп түсінеміз. Депутаттар да әлемді дүрліктірген вирустың уақытша екенін ескертуде. Сондықтан қалта қамын ойлағандарды сабырға шақырып, халықтың денсаулығы бірінші орында екенін айтуда. Біздің ғана емес, бүкіл дүниежүзіндегі әрине экономикалық үрдіс өте төмендейтіні ол анық хақ. Енді адамның денсаулығы оған байланысты өте көп нәрсе ғой. Экономиканы жасайтын адамдар ғой. Сол үшін ең бірінші денсаулық саласы. Денсаулығы сау адам егер ауырмай барлығы осы кезеңнен жақсы шықсақ, экономиканы көтеруге ол кезегі келеді өзінің. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың жарлығынан кейін министрлер шығынды азайтудың жолдарын қарастыруда. Бизнесті қолдау үшін бюджеттен қомақты қаржы бөлініп, несие пайыздарын азайтуға банктермен келіссөздер жүргізілуде. Азат Қайырлыбекқызы, Азиз Сатиев, Атамекен бизнес арнасы.